طويل الشوق يبقى في اغترابي. Менің шапағатым үлкен күнә істеген адамдарға да уәжіп деген ардақты пайғамбарды біз соның ертең ақыретте оның шапағатына мұқтаждығымыз бар. Өз дінімізді қастерлеуіміз керек, қадірлеуіміз керек. Оны ешқандай бір жолға, ешқандай бір қызық нәрселерге айырбастамауымыз керек. Siz benim biz Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinin bulganının birden bir sebebi inşallah Peygamberimizin amali sünneti orundayız desek karkıldak külüden tiyiluğumuz kereki genin. Armısızlar kadırmende körülmendir. Bu Ruhaniyat bağdırlaması. Xabarın jürgüzüşüsü men Abubakır Anarbayoğlu. Bugünkü studiyamızda konakta Karabura Meşitinin imamı Rahat Ali ağamız. Assalamu alaikum, stüdyomuza hoş geldiniz. Bugünkü xabarımızın tahribi İslam'dağı körşi ağısı jayında bolmaq. Alğaşqı sorağımızda koyup otursaq, İslam'da körşiler özlerindeki ağılarına karay kança türge bölünedi? Sol jayında aytıp ötseniz. Assalamu alaikum, hürmetli ağaylar, Müslüman bağırlar, hürmetli toksanlıklar. Allah dağlara şeksiz şükürler olsun, mahvalar olsun. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sallallahu olsun. Ahl-ı Bayt'in ashablarına zene de iki günlerin ucasılığa Allah dağlarının takva kullarına olsun. Buna bugünkü takarabımızda inşallah İslam'da körşi ağısı duralı aytıp etpekşimiz. Buna İslam'da осы көрші ақысы туралы, көршіге қарым-қатынас туралы өте көп нәрселер айтылған, мына Құранда да келеді. Сондықтан иншалла осы көршінің де ақысы өте көп екен. Мына қазақта да айтады, алыстағы туысқаннан жақындағы көрші артық деп. Сол негізі ата-бабаларымыздың айтылған сөздері бекер емес екен. Осы Құранға, хадиске барып Toktay deyken olsa atabalarımız açan sözlerdi. Gene de olsa körşü turalı Peygamber Osasım açan hadis yerindekileri kim de kim Allah Ta'ala'a iman gildirse, ahiret gününe iman gildirse körşüsüne jaksı istesin deyken egen. Körşüsüne jaksı karın patına sahip olsun deyken egen. Gene de kim de kim Allah'a iman gildirip ahiret gününe senetim olsa келген қонақта құрмет қылсын деген екен. Және де осы туралы көптеген хадистер де келеді. Мынау бір кісі, бір сахаба бір күні баласын айтқан екен, қошқарды сойып, сол қошқардан, сойған қошқардан мына көршіге, яғни көршісі яхуди болған екен, еврей болған екен, сол көршінің ақысын бер деген екен. Соған қошқардың етінен бер деген екен. Және де бір сағат өткеннен кейін тағы да баласын айтқан екен. Әй балам, баяғы қошқарды сойып, мынау көршінің ақысын бердіңіз ба деген екен. Сонда баласы тұрып айтқан екен, әй, әке, ол көршіге не үшін береміз? Ол көрші бізге жақсы қарым-қатынаста емес пе деген екен. Яғни ол яхуди еврей ғой, басқа ұлттың өкілі, және бізге азар береді ол адам, бізбен жақсы қарым қатынаста емес қой ол адам деген екен. Нешін біз оған ол адамға беруіміз керек деген екен. Сонда жаңағы сахаба тұрып айтқан екен, әй балам, ол жақсы болсын, жаман болсын, оның көршілік ақысы бар деген екен. Басқа діннің өкілі болсын, басқа ұлттың өкілі болсын, көршілік ақысын біз беруіміз керек. Мен Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям көптеген осындай хадистер естіген едім. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол көршінің ақысы туралы айтқан кезде біз ойлар едік деген екен. Осы көршіге келешекте мирас қалдыру уәжіп болып қала ма дегендей ойлайтын едік деген екен. Яғни сондай өте Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям көрші ақысында өте жақсылап айтқан екен өзінің хадистерінде. Яғни сіздер мен біздерге де осы көршінің ақысын беру уәжіп екен. Қарым қатынаста болу жақсы.
Mesela Ayşe Razıallahu analarımız aytkan eken, osunday körşü 40 üyge deyin jalgasat degen eken. Mesela mına oñ jağında 40 üy, sol jağında 40 üy, mına altından 40 üy, aşağıdan 40 üy, soñun bäri körşü bolup esepteleneti degen eken. Бирок Азрет Али Разияллаху анху бабаларыбыз айткан экен, көрші деп, даусыңыз қай жерге дейін жетсе, сол үйлердің бәрі көрші болады деген екен. Мәселен, қай көршіңіз бірінші шақырса, сол көршіңізге барыңыз депті. Болмаса, қай көршіңіз бір уақытта шақырып қалып, қайсының үйі жақын болса, сол үйге бірінші барыңыз дегендей жерлер бар да. Және де мынау көрші үш топқа бөлінеді екен. Bizim İslam dininde üç topa bölünedi. Sonra birinci topun körşülük aksının mesela üç aksı bula degen. Eğer de sol körşünüz tuzhan bolsa her sizge, her Müslüman bolsa onun üç aksı bula degen. Tuzhanlık aksı bula degen, her Müslümanlık aksı bula degen, hele her körşülük aksı bula degen. Ama eğer de sol körşünüz Tuzhan bolmasa, Müslüman bolatın bolsa, onda iki aksı bolat eken. Her Müslümanlık aksı bolat eken, her körşülük aksı bolat eken. Yani de, başka din ökülü bolatın bolsa, gayrı din deyip, zimmi deyip, mesela bizim günümüzde, başka dinin ökülü bolup, kişi körşü bolatın bolsa sizbin, onda onun körşünün bir aksı bolat eken, o körşülük aksı bolat eken. Yani, Başka dinin adamı bolsun, Yahudi bolama, Hristiyan bolama, Budda bolama, başka dinin ökülü bolsa da onun körşülük aksını beruimiz gerekken de. Yani gördüğünüz gibi bizim İslam dininde buna ultka bölü, dinge bölü degen jokken, körşü bolgandan keyin körşünün aksını biz kolumuzdan kelse jaksı karım-katnasta bolup sonu ötöyümiz gerekken de. Sondan ayrı bunun savabı da köp bolat eken. Rahmet Allah razı olsun. Sorağımızı jalgastırıp otursak, özün toğ oturup, körşün aş otursa, ahirette kandı jazası boladı. Sol jayında aytıp ötseniz. Peygamberimiz olsun, hadislerinde keledi. Mına kıyamet gününde mesela eğer de bu dünyada otkanda bir körşü aş oturatın bolsa, sol aş oturan körşüsünün özü erden kıyamet günü jağday Allah Teala barganda aytadı eken, Allah Teala alına barıp ya Allah Teala Мына менің көршім маған қараспады. Мен осындай аш отырғанда маған қараспады, істеген тамағынан бөліп бермеді, менің көршілік ақымды бермеді дейді екен де. Не себептен ол қарын тоқ отырғанда мен үйде қарным аш отырдым. Неге сенің берген рызығың есебінен маған бермеді? Соны өзінен сұра деп Алла Тағала айтады екен дейді. Сонда осындай жағдай кейбір хадистерде келеді. Kimde kim körşüsümen jaksı karım-katnasta bolmasa, ol adam jennetke kirmeyt degen jerde bar eken. Sonuqtan inşallah mına körşülüge biz mesela jaksı bolsun, jaman bolsun, jaksı karım-katnasta bolmuz kerek eken. Mına İmam Azam rahmatullahi alayh babalarımızdın da bir körşüsü bolgan eken deydi. Sol körşüsü bir jaksı jigit eken, bırak jaanagıdai köp şarap ichip, arak ichip, üyüne köp көп жағдайда ұрыс шығарады екен дейді. Көршілердің мазасын алып, үйінің мазасын алып ұрыс шығарады екен. Бір күні сол жас жігіт имам азамымызды көрсе, мына қамаққа түсіп қалған екен дейді. Оны сол үйіне келіп жұрттың мазасын алып, үйінің бұл көршілердің мазасын алып іргесін апарып қамап тастаған екен дейді. Сонда имам азамымыз осыны естіген екен. Есі осындай сіздің көршіңіз қамалып жатыр дегесін имам азам бабаларымыз барып әкіммен сөйлескен екен. Осындай бұл менің көршім еді, бір кешірім беріңіз деп алдының алдынан өтіп сол көрші жаңағы маскүнем жігітті алып шығып келе жатқанда жігіт имам азам бабамды ұялғаннан айтқан екен, я тақсыр, сіз не себептен мен сізге пайдамнан зиянымын істеген зиянымын көп еді ғой, мен не үшін бұл қамақтан шығардыңыз деген екен. Сонда имам азам бабаларымыз айтқан екен, сен жақсы болсаң да жаман болсаң да сен менің көршімсің деген екен. Сенің көршілік ақың бар, сондықтан мен саған жәрдем беруім керек еді.
Мен әлде кешесіп қалдым деген екен. Сөйтіп мен өзім көршілік ақылымды өтеп жатырмын деген екен. Сонда жаңағы жас жігіт кейіннен осы жаман қылықтарын бәрін қойып, араған шарабын қойып, осындай намаз оқып, ораза тұтып, жақсы жолға түсіп кеткен екен дейді. Сол сияқты көршіміз қандай жағдайда болмасын, жақсы болсын, жаман болсын, кедей болсын, бай болсын дегендей, қолдан келгенше басқа ұлттың өкілі болсын, басқа діннің өкілі болсын, біз қолымыздан келгенше сол жағдай көршілік ақысын беріп, жақсы қарым-қатынаста болып, лажы барынша жақсы сөйлеуіміз керек екен де. Жаңағыдай мынау пайғамбар сосын бір кісі келіп айтқан екен: «Я Расулалла, осындай менің көршім бар еді, көршім бірақ маған көп азар беретін еді» деген екен. Сонда пайғамбар сосын айтқан екен: «Егер де көршің сондай бір жаман адам болса да сабырлық қыл» деген екен. Сабырлық қылсаң иншалла оның ақысына дұға қыл, иншалла Алла тағала саған сауап жазады деген екен де. Сол сияқты иншалла мынау егер де көршісіне азар беретін болса, көршісінің жаңағыдай ақысын бермей жақсы қарым қатынаста болмаса да керек болатын болса, ол адамның намаз ғибадаты да қабыл болмайды деген жерлер келеді. Мынау бір хадистерде пайғамбар сосын алдына бір кісі келіп айтқан екен: «Я Расулалла, осындай бір әйел бар» деген екен. Ол кісі күндізі ораза тұтады, түнде намаз оқиды деген екен. Өте құлшылық қылады көп, бірақ депті бір айыбы бар деген екен. Қандай айыбы бар десе, тілі өте ащы деген екен да. Көршілерінің бәрін азар береді көршілеріне тілімен деген екен. Жақсы қарым қатынаста емес деген екен да. Бірақ жаңағыдай 30 күн оразасын тұтып, күндіз ораза, түнде намаз оқиды деген екен. Сонда пайғамбар сосын айтқан екен: «Фахия финнари» деген екен. Ол әйел тозақы болады деген екен. Өйткені көршісімен жақсы қарым қатынас жасамаса, ол адамның дұға құлшылықтарды, ғибадаттарды қабыл емес деген екен да. Сондықтан қаншама жаңағыдай намаз оқып, ораза тұтып, қолымыздан келгенше жақсы амалдар жасап, бірақ көршімізбен жақсы қарым қатынаста болмаса, көршіміздің жаңағыдай хақысын өтемесек, онда біздің жасаған құлшылық ғибадаттарымыздың да сауабы өте аз болып қалады екен да. Бір хикаяда келеді, мына бір кісілер көбінесе мынау көршілері аш отырады, я жағдайы қиын болады, бірақ бай болса да көршілеріне қараспай қайта қайта хажыға барып, я қайта қайта бір той жасап, сондай бір нелер жасап жатады да. Бірақ бұл кісілер енді қажыға барғандар да сауап шығар, бірақ негізі көршіге қарасқан, жағдайын жасасқанның өте сауабы өте көп болады екен одамда. Мәселен, адам баласы бір мәрте қажыға барғаннан кейін жан жағына қарап, мына көршілерім қалай, жағдайлары жақсы ма, сол көршілерімнің жағдайын бір хабар алайын десе, сол қажылықтан да артық сауап алады екен да. Өйткені мына бір хикаяларда келеді, Али Муафық деген бір етікші болған екен дейді. Сол етікші қажыға ниет қылып, иншалла мен бір 4-5 жыл осы өзімнің істеген ақымнан халал маңдай термен ақша жиып қажыға барайын деп ниет қылған екен дейді. Сөйтіп ниет қылып ақшасын жинайды, қорасына, әулісіне бір көзені көміп, соған күнделікті тапқан ақысынан бір бөлігін, бір қысымын әкеп сала береді ғой. Сөйтіп 4-5 жыл ақша жинайды. 4-5 жыл ақша жинап, енді бір ақшаның сол жиналып қалды, қажыға баратын ақша дайын болып қалған шығар, көрейінші деп 4-5 жылдан кейін сол көзені қазып алып санап қараса дейді, сол баяғы жинап жүрген ақшасы қажыға жететіндей бір ақша жиналып қалған екен дейді. Бұл кісі тұрып, Құда қаласа осы жылы қажыға баратын болдым ғой деп, бір күні үйіне жұмыстан келіп отырса, әйелі тамақ істеуге көршісінен отын сұрайын деп кетеді. Сонда отын сұрайын деп кеткен кезде көршісі бір жесір әйел екен, бала шағасы бар. Үйіне барса көршісі бір кәуап істеп жатыр екен да, тамақ істеп жатыр екен, иісі, әйелі жерік екен,
жүктөгөн айелине жагы көрсүн жесир айелдин истеп аткан тамагы кебаба иси унайт. Соң жирип турат да көрсүн айтат мага мына кебабыңды берш дейт. Сүйтсе баягы көрсө жагы етикшинин айелине айтады бул ет дейди маган халал болгон мен сизге болмай жеүгө дейт. Сизге харам дейт. Яны бермей жиберет да. Сонун ал кетикшинин айели көңүлү калып неше жылдан бери көрүшү болду. Менин көрүшүлүк акымды бермеди деп ренжип үйүнө рең өзгөрүп келет. Рең өзгөрүп келгесин күйөө көрүп айелинен сурайды го. Эй катын, сенин чөптү халалым сенин жагыдай рең неге өзгөрүп кетти дейт. Сонда айел туруп айтат, осындай мен мына көршүнүн элине бир кушак отун сурап алып келейин деп барсам, осындай бир кебап иштеп жатыр экен, маган ийиси жакты, мен сурап эдим, бирок маган бермеди деп, бермей жиберди дейт. Сонда күйөө чыгып, неше жылдан бери көрүшү болуп отуруп, бул сенин осындай бир тагам үчүн сени ренжитип жүргөн бул калай экен деп барат. Жана жесир айелдин үйүнө барып көрүшү осындай көрүшүнүн көрүшү аксы деген бар эмес па? Менин айелиме осындай бетин кайтарып ренжитип жиберсиң, менин айелим жеригеди. Мына кебабыңдан берсеңиз, мен апарып берейин дейди го. Сонда жана айел туруп айтат. Бул этти мен сизге бере алмайм дейт. Бере алмайтын себебим менин балдарым депти неше күндөн бери эт жемет депти. Неше айлар болду эт жемеди. Ана эт жейм эт жейм деп менин мыйымды ачтырып жиберди. Амал жок, кайта кайта эт жейм дей бергесин мен барып мына ауылдын сыртына барсам бир кой арам өлүп жатыр экен дейт. Сол арам өлүп жаткан койдун бир санын кесип келип осу балдарыма кебап пиширип берип атырмын дейди го. Сонда жаңы Али Муафык деген киши көрүшүнө карап туруп айтат. Эгерде бул эт маган харам болотун болсо, сизге де харам, сизге де жеүгө болмойт дейт. Сиз муну тастаңыз дейт. Мен сизге азыр хажыга барам деп жыйнап жүргөн акшам береди. Бул жолу мен хажыга бармай, хажылыктын сабабын өзү жерден алам дейди го. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан бир хадиси бар эле, өсүйөтү бар эле. Көрүшсө аш отуруп өзү тоого турган мусулман биздерден эмес, хакыйкы мусулмандардан эмес деп айткан өсүйөтү бар. Сиз менин көрүшүм болуп туруп, сиз аш отурсаңыз, мен хажыга барам деп хажыга барсам кандай болот? Калай менин хажылыгым кабыл болот? Мен хажылыктын сабабын өз жерден алайын деп баягы жыйнап жүргөн көзөдөгү акчасын, көзөсүн сындырып, акчаны алып сол көрүшүнө баягы жесир айелге бала чагасына кийим кешек, көжөр, он көрүшүн баарын тамагына алып берген экен дейт. Студиябызга келип ой бөлүшүп, вагыздарыңызды айтканыңызга рахмет. Сизге Алла ыраазы болсун. Сизди алда али талай чакыратын болабыз. Осы мен руханият бағдарламамыз тамам. Келесі кездескенше күніміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.